14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Шығармашыл адамның сөзі мен ісінің қабысып тұруы шарт па? Ақынның қауырсынан жеңіл қаламын ауырлататын қандай жауапкершілік? Жетімнің басынан сипағанға жеті жұмақтың кілті ашылады деп айтып жүрміз. Бірақ жеме-жемге келгенде осындай тәуекел қадамға баруға әркімнің дәті бара бере ме? Біз осы және басқа да сұрақтарды алдағы уақытта бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы белгілі ақын, кешегі сал серілердің сарықты Арман Бердалин мырза. Ареке, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Арман мырза, енді сіздің бір осыдан 4 жыл бұрын 30-ға жеттім, ой кешіп деп шығармашылық кешім бердіңіз. Жалпы мынау ақын серілерден кейін, Біржан салдардан кейін Арқадағы Көкше өңіріндегі сонау сал серілердің заңды дәстүрлі жалғасын жақсы алып жарқылдап жалындап шығып келе жатып, орта жолдан біздің шығармашылығыңызда бір бұрылыстар пайда болды. Осы халықтық, елдік, кейбір кезде мысалы кейбір кісілердің айтуынша бір жасына жараспайтын тақырыптарды көтеріп кетті деген сияқты әртүрлі әңгімелер қозғалды. Осыған өзіңіздің ойыңыз қалай? Жалпы Арман Бердалин қайда, не істеп жүр, не жазып жүр? Рахмет. Жаңа өзіңіз айтқандай, Көкшетауда деген кезде алдымен сал серілердің бесігі, ән мен жырдың ордасы дейді. Бірақ көп адамдар өздерін ыңғайлап сал серілерді мүлдем басқаша түрді халыққа соны насихаттап, сал сері болғаннан кейін тек қана бір ойын тойдың арасында негізінде жаңағы айтқандай сол сал серілер мектебі негізін қалаушы кешегі ақандар болсын, Біржандар болсын, кешегі Үкілі Ыбырай, Балуан Шолақтар болсын, барлық өздерін ойлы сөздерімен, ойлы өлеңдерімен халыққа жақсылықты насихаттай білген. Сол кездегі бауырлардың бірлігін, жаңағы жақсылыққа шақырып жамандықтан тыйылуын осының барлығын өлең түрінде жеткізген. Әлбетте жастық Албырт Шақпен де жазған өлеңдері бар. Бірақ оның барлығын жаңа бір жақ тығып біздерге осылай көрсетіп келді. Сондықтан да осының барлығын өзіміз бала кезден құлаққа құйып өскендіктен соның жақсысын алып өзіміздің бойымызға сіңіріп және сол үрдісті, сол жолды жалғастырмақ ниетпен осындай тәуекелге бел буған болатынбыз. Енді қазіргі расында да кешегі Біржан ақындардан кейін сәл үзіліп қалды. Одан кейін араға біраз жылдар салып кеше Көкендер шықты. Одан кейін жаңа Баянғали ағаларымыз шықты, Құлайберлілер шықты. Кейін жаңа біздер шығып, енді бізден кейін де жолымыз жалғайтын шәкірттер өсіп келе жатыр. Сондықтан да бұл жол үзілмейді. Ал жаңағы айтар болсақ, Арман Бердалин не істеп жүр қазіргі таңда дейтін болсаңыз, бізде сол бабаларымыздай болмасақ та құсап бағып халқымызға бойымызға берген мына өнердің бір пайдасын тигізсек, соның бір жақсы қырынан халыққа бір пайдасын тигізсек деген күндіз түні бізді ой мазалап жүр. Және қандай да болсын жаңағы қоғамдағы болып жатқан, ортамыздағы болып жатқан келеңсіздіктер, түрлі жаңағы жамандықтардың барлығын көре отырып халықты содан тыятын, жақсылыққа шақыратын сөз айтпасақ, ертең бұл біздің ақындығымызға үлкен сын болмақ. Расында да қазір біздің де өзіңіз айтқандай сыртымызға сын тағып жасына келмей жатып, бұл жаңағы өз басқа тақырыптарды міндетті түрде махаббат жырлау емес қой. Махаббаттың да түр-түрі бар. Отанға деген махаббат деген болады, ата-анаға деген махаббат болады, міндетті түрде жаңағы жігіттің қызға деген ғана махаббат емес қой. Сондықтан біз сол жаңағы махаббатты жырлап жүрміз, бірақ басқа қырынан келіп отырмыз. Бейжан Ашырбаев дейді, белгілі ақын ағамыздың сөзі бар. Ақынның әрбір сөзі қоғамға ревизия болып келу керек дейді. Сол кезде ол қоғамды таябанан тік тұрғызып, қажет жерінде сынап, қажет жерінде дәл бағасын беріп отырған. Бірақ бұл жерде бұның бір қиындығы, жаңағы халыққа бір жаңағы ревизия болатындай сөз айту үшін алдымен өзің ревизия жасап алу керек болады. Ондай да адамдарды кездестіріп жатамыз, сөзімен ісі қабыспайтын. Мен осыны құрайын деп отырғанмын сұрақ қылып. Иә. Осы сөзіңнің қоғамға ревизия болып келу үшін өзіңнің қандай тұлға болуың керек деген мәселе. Әлбетте, жаңағы халыққа халықты бір нәрседен тыярдың алдында, жаңа болмаса тыярдың сөз айтпас бұрын алдымен өзімді есепке тартып аламын. Қаншалықты менің хақым бар осыны айтуға, қаншалықты өзім осыдан тыйылдым. Демек жаңағы қолында бөтелке ұстап отырған адам
халыққа жаңағы арақ ішпеңдер деп айта алмайды. Сол секілді кез келген, бұл жалғыз бір мысалда ғана айтып отырмын. Кез келген мәселеде адам өзін өзін есепке тартса, кейін барып жаңағы оның жүректен шыққан сөз кейін барып жүрекке жетеді. Ал қаншама бір әдемі сөзі, әдемі құралған өлеңдер бар, есін таба алмай жүрген. Демек ол жүректен шықпаған, оның авторы да сол жаңағы ісі ол айтылған сөзімен қалыспай жатыр деген сөз. Арман Мырза, жалпы осыдан 1-4 жыл бұрын арақ пен қазақ деген термеңіз бүкіл халықтың термеге айналып кетті. Талай адамдар осы терменің пайдасын көріп, бір сәтте соған қанша одан кейін жоқ іздеп жүрмін деген термеңізбен белгілі бір республикалық байқауда жүлдегер болдыңыз. Жалпы осы халыққа танымал термелер жазудың осы астары қандай, қиындығы қандай, тіпті сіз мүмкін осы сөзді өтетінін біліп тұрып, танымал болатынын біліп тұрып жазасыз ба, әлде қалай тез тарап кетеді өлеңдеріңіз? Талай адам осыған жете алмай жүр мысалы. Әлбетте, өлеңді мен танылайын деп жазбаймын. Мәселен, жаңағы поэзиямен де шұғылданған кездерім болды. Ол жерде бір 4 шумақтан тұратын бір өлеңді бір ай жазатын кезім болады, қиналып жүрдім. Бірақ қазақ пен арақты бір жағдайға, бір оқиғаға байланысты көзбен көргеннен кейін жүректен өткізіп, қатты қиналып, кейін жаңаға бір жарты сағаттың ішінде жазылған өлең толғау деп айтсақ болады жаңаға. Бір сәтте. Кейін жаңаға сол жерде бізде ішкі істер басқармасын басқаратын бір полковник ағамыз бар еді. Сол кісіге барып, жолығып, осындай қазақ пен арақ деген кешкісін дүние жазып едім деп ол кісіге оқып беріп, енді осыны халыққа бейне ролик ретінде көрсетсем деп едім. Сонда ана кісі сұрады, менің қандай көмегім бар. Сондағы өтініш білдіргенім, ол жерде жаңағы актерлар емес, таза жанды материалдарды пайдалансам деп едім. Жаңағы көшедегі қаншама жастарымыздың жаңағы теріс жолға салынып кеткендігін, соның барлығын жаңағы шындықты ашып тұрып көрсетсек деген ұсынысымды ол кісі бірден қабылдап, жаңағы операторларымыз сол кісілердің қызметкерлерімен бірлесіп отырып, қазақ пен арақ деген бір сағатқа жақын бір шағын, енді жаңағы профессионал емес, сондай бір бейне поэма болды, сондай дүние түсіргенбіз. Сол бірден халыққа тез тарап кетті. Бұл жердегі енді мақсатым бір адам болсын, осыны көріп тыйылса, әлгі бір адамға болсын ой салса, маған одан артық қажет жоқ жаңағы. Пайдасы да сол, жаңағы бізге деген жаңағы халықтың бағасы да сол болатын еді. Енді кейін жаңағы жоқ іздеп жүрмін. Оны да жаңағы бұл жаңағы бәйге дегеніңіз тек қана себеп болған дүние ғой. Негізінде бұл да көптен бері ойымда жүрген дүние. Қаншама құндылықтарымыздан айырылып бара жатырмыз. Оны сезіп жатқандар бар, тіпті байқамай жатқандар да бар. Осыны халықтың есіне бір салайын. Бәлкім тағы да бір ойланар азаматтар болар. Бірге жаңа жоқтап іздесетін адамдар болар деп жаңағы сондай ниетпен жазылған дүние. Бірақ жаңа ол да халықтың жоғарғы бағасын алып жатса, оған біз де қуаныштымыз. Тек қана жаңағы бір жақты енді халықты бір жақты мұңды ғана дүниелер емес, әлбетте халықтың көңілін бір серпілтіп тастайтын өлеңді жазғым келеді. Бірақ енді қазіргі қоғамның дерті осы болып жатқандықтан амал жоқ, жаңағы үн қатпай тағы да жата алмаймыз. Сондықтан да алдағы уақытта да жоспарда біраз дүниелер бар, соны қазір жазып жатырмын. Алдағы уақыттың еншісінде иншалла халыққа тарайды. Енді Арман Мырза, мына шығармашыл адамдар көп жағдайда отбасынан тыс өмір сүреді, отбасымен бірге өмір сүрсе де ой санасы отбасынан тыс өмір сүреді да, тіпті бала шағасының қалай өсіп жатқанынан бейхабар болып қалады. Немесе оның кейбір теріс әрекеттерін көргенде ғана бармақ қырышып қалатын кездер болады. Ертең қазіргі шығармашылық адамдарда сіз өздеріңізде ұл қыз өсіріп отырсыздар, олардың тәрбиесімен қалай айналысасыздар? Әлбетте өзімнің 4 ұл 1 қызым бар. Өзімде көп балалы жанұядан шыққанмын. Бұны менен шектеліп қалмаспыз десек те, алдымда және де бір мақсатым бар. Осы өткен жылы ғана үлкен бір жер үйіміз салып бітірдік. Ондағы мақсатым балалар үйінен, жетімдер үйінен біраз жетім балаларды асырап,
жана өзүмдүн балдар менен бирге өсүп өнсө. Мындай ой кайдан келди сизге арыге? Бул ой дегенибиз энди бул алыстан алган жокпуз. Өзүбүздүн басымыздан өткөн жагдай менин ата-анамдын жанагы бизге көрсөтүп кеткен үлгүсү деп айтсам болот. Менин акем өзү акесинен 3 жаштан, анасынан 13 жашта жетим калган адам. Сүйтүп өсүп, өнүп, жетилип 40 жыл кой багып, жанагы элге үлкөн эңбегин сиңирген киши эди. Сол киши анабыз экөө жанагы шаңырак көтөрүп, анам 14 курсак көтөргөн болот. Сол 14'тин 9'ы ар түрлүү жаста, ар түрлүү себептер менен дүйнөдөн өтүп кеткен болотун. Сол 14'тин биздер 5'үүбүз гана калдык. 4 кыз жана мен, жалгыз ул. Ал дүйнөдөн өтүп кеткендердин 9'унун 8'и ул бала эди да, бирөө кыз бала эди. Сүйтүп акелерибиз сондай бир үлкөн сынактан өттү. Ул да аларга оңой тийген жок, 9 баладан айрылуу дегениңиз. Кийин биздин ауылыбыз Айсары деген ауыл мына Көкшетаудын аркы бетинде омбуга жакын деп айтсак болот. Өтө жанагы аудан орталыгынан шалгай жерде орналашкан сол бир 90-жы жылдардын кезеңи болотун. Ауылдарда электр шамы деген мүлдөм өшүп жана бир кыйынчылык болуп жаткан кез болотун. Сол кездери элде ун болмай журттун бир кебегейлеп жаткан кездери болгон. Сонда жанагы биздин ауыл аудан орталыгынан шалгай жерде орналашкандыктан кыс түшпөй жатып эл жанагы баардык азык түлүгүн алып кийин өткөндө кыстыгүнү эки ортада катынуу деген мүлдөм болмайт. Карым катнашы жок го. Карым катнашы жок. Сондай убакыттардын биринде биздин элде бир ата-анасы ар түрлүү себептер менен кайтыш болуп 5 бирдей кыз бала, апалы сиңилли кыз бала жетим калды. Сону жанагы тууган туускандар жыйналып өздөрү акылдашып дүйнө мүлкүн жанагы энди дүйнө дейтиндей дүйнөлөр да жок, баарын отка өртөп, малдарын өз ара бөлүшүп аудан орталыгына автобус чакырып булар жетимдер үйүнө жибергели жаткан кезде сол кезде акем дереу ошол шешим кабылдап мен бул 5'үн өзүм алам деп жанагы айткан кезде ауылдын директору жанагы мунуңуз энди кыйындау, жанагы сиз өзүңүздүн 5 балаңыз бар, онун үстүнө 5'үн алам дейсиз, журт өзүнүн 2 баласын азыр асырай алмай жаткан кез, сондуктан бунуңузду биз кабылдай алмайбыз деген кезде акем берсең колуңдан, бермесең жолуңдан баарыбир алам деген кезде бул жерге амалсыздан аудан акимин чакырып, аудан акими да жанагы акимдин табандылык таанытып турганын көргөндүктөн амал жок, анда былай кылайык, сиз бирөөнү алыңыз, бирөөнү мектептин директору алсын, бирөөнү жанагы совхоздун директору алсын деп бөлүп жаткан кезде акем айтты, бул сага бөлүп берет мал эмес, баарлыгын өзүм алам, аны калай асырайт деп онун мыйларында ортпай коюңдар, аны асыраучу мен эмес, асыраучу Алла бар, алардын рызык несибеси бар, өздөрүнүн бири биринен айырмайык деди го, э? Булар эртең жетимдер үйүндө бири бирине бөлүнүп кетпесин деп жетимдикти мендей бирөөнү бастан кечирген жоксуңдар, сондуктан бунун жетимдик не экенин мен жакшы билем деп жанагы 5'үн өзүнүн жанагы несине камкорлугуна алган болотун. Кийин жанагы бул күздүн басы болотун эт. Жанагы сол кезде буларды алгандан кийин бир айга толор толмас убакытта биздин ауылга келип эки агайынды азамат келип, Канат Кенжибек деген агайын азаматтар келип биздин ауылга келип диирмен салды. Энди былайша айткан кезде эч кандай перспективасы жок ауыл. Салайын десе жанагы аудан орталыгынан поезда өтөт, таш жолдо бар, жанагы Ресейге да катнайтын, өз өзүн актамайт деп ойлойдуңдар го? Өз өзүн актамайтын жер. Бирок сол жерге келди да диирмен салды. Ондон түшкөн пайда биринчиден ауылга жол ачылды. Кыс бою студенттер да катнай алмайтын, адамдар да кире алмайтын, чыга алмайтын бул жерде элдин баардыгы бийдайын өктүрүү үчүн бизге келетин болду да ауылга жол ачылды амалсыздан. Ауылдын азаматтарына жумуш пайда болду. Сол кезде жанагы Канат деген үлкөнү жанагы агайынды жигиттин биздин үйгө келип, осундай осундай жагдайды эстип жатырмын болгон экен сиздин ауылдарыңызда, осу рас ба? Рас болсо бүгүнөн баштап сиздердин баардык жанагы ундарыңыз менин мойнумда деди. Сүйтүп жанагы бир бөлмөбүз бар эт, сону жанагы төбөгө дейин оңго үйүп тастап, жана ай сайын 6 каптан мен сиздерге тегин берем,
одан кейін жаңағы Наубай хан ашты елден. Ол Наубай ханадан қашан қанша нан алсаңыздар да сіздер үшін тегін. Деп жаңағы сондай былайша айтқанда бір жарылқатып тастады. Кейін жаңағы оның алдында әкем жаңағы шешім қабылдап, мен осы 5 қыз баланы аламын деген кезде әрбір елдің бір қыңыр сөйлейтін адамдары болады. Ай тілектес, ертең тереземізді тықылдатып нан сұрап кеп жүрме деп жаңа мазақ қылғысы келген адамдар да болды. Бетіне де айтқандар болды, сырттай да күңкілдеген болды. Бірақ жаңағы енді Алланың жазуын қараңыз. Біраз уақыттардан кейін сол күлген адамдардың өздері жаңағы капрон шелектермен келіп біздің үйден ұн сұрайтын болды жаңағы. Және біздер одан кейін бір 3-4 жылдың айналасында сол жерде тұрдық. Кейін қалаға көшкен уақытта жаңағы біз мына 5 қыз баланы алған кезде бір айға толар толмас уақытта дермен ашылып еді. Біз кеткеннен кейін бір айға толар толмастан кейін дермен жабылды. Енді солар үшін келгендей болды ғой. Осыдан ақ түсіне беріңіздер. Бұл жаңағы әкемнің айтқандай, ауыз жаратқан Құдай оны напақасыз қалдырмайды. Демек жаңағы осы балалардың несібесі осы балалардың ризығы. Сондықтан сол жаңағы бұл менің бала кезімдегі жаңағы сондай бір менің сезім сол қалыптасып болған, жүрегімде бекіген. Қазір менде сондай жаңағы әкемнің көрсетіп кеткен үлгісі мен анамның бұл ең алдымен жаңағы біздерге мұсылманға да бұл жат қылық дүние емес. Сондықтан жаңағы қазақ даласында да бұрын жетімдердің үйі деген болып көрмеген дүние ғой. Сондықтан да бұл менің өз басымның бір үлесі болсын қоғамға деген оймен өзімнің анам да қазір қолымдағы анам да жарым да барлығы қуана келісіп осындай шешім қабылдап отырмыз. Бірақ қазір мынау жетім балаларды алудағы алу қиын емес екен, бірақ құжат мәселелері біраз қиындық тудырады екен. Енді ол да шешіле жатыр. Осындай дүниелер біздің шаңырағымызда болып жатыр. Ал өз балаларының тәрбиесіне айналып келетін болсақ, оларға ұлттық құндылықтарды бойына сіңіріп, одан қалды жаңағы жұбайым бар және қазақтың әже деген үлкен мектебі бар жаңағы. Сол кісілер жаңағы үйде сол балаларға барынша жаңағы білгендерін үйретіп жатыр. Қазір көп жағдайда мысалы мемлекеттік тілді бір мемлекет назардан тыс қалдырып қойғандай, мемлекет басшысы бір тілді бір қолдамайтындай сыңайдағы пікірлер бар. Осы саланың басшы ретінде біздің мемлекетіміздің осы мемлекеттілік жасалып жатқан қамқорлығы туралы бір екі ауыз айтып өтіңізші. Мен өзім бәлен жылдан бері тілдерді дамыту басқармасының басшысы қызметін атқардым Ақмола облысында. Сол кезде тілдің мәселесін күйіп тұрған жер ғой. Иә, нағыз тілдің мәселесі күйіп тұрған жер. Бұл жерде жаңағы елбасымыздың 2011-2020 жылдарға арналған жаңағы осы тілдерді дамыту мен қолдануға арналған арнайы бағдарлама бар мемлекеттік. Оған қыруар қаржы бөлініп жатыр және қаншама дүниелер жасалып жатыр. Әлбетте бұл тасадан тұрып тас ататындардың әрекеті ғой. Осылай көрсету. Бірақ негізінде еліміз және елбасымыз да үкіметті осыған назарын аударып жаңағы басты назарда ұстап отыр деп айтсақ артық кетпеспіз. Сондықтан да алдағы уақытта тіпті бұл мен сіздерге айтайын, еліміздің жаңағы ұстанып отырған бағытын алдын ала біліп отырған басқа ұлт өкілдері, жоғарғы жақта билікте отырған өзге ұлт өкілдері өзінің балаларын, өзінің немерелерін қазір қазақ тіліндегі балабақшаға беріп, қазақ тіліндегі мектептерге бере бастады. Себебі қазақ елінің болашағы қазақ тілінде екендігін олар жоғарғы жақта жүріп сезіп жатыр, байқап жатыр. Мемлекеттен де үкіметтен де ешқандай айып жоқ, бөлетін қаржысын бөліп жатыр және үнемі жаңағы үкіметтік отырыстарда осы мәселе қозғалып отырады. Сондықтан да ешқандай жаңағы жұмыс жасалмай жатыр деп айта алмаймыз. Қыруар жұмыстар жасалып жатыр, бірақ жаңа айтқандай көзге көріне бермейтін жұмыстар оның барлығы. Бәлкім көрсетпей де істейтін кездер болу керек. Біздің өзімізде мына Ақмола облысында 20 оқыту орталығы бар. Тегін оқыту орталықтары. Қазақ тілін оқытады? Мемлекеттік тілді оқытады. Қазақ тілін оқытады. Сол жерде жаңағы мемлекеттік қызметшілерді содан бастадық. Қазір мына мемлекеттік қызметке тұру үшін түрлі тесттер тапсырылып жатыр, сынақтардан өтіп жатыр. Болашақта қазір мынау соның ішінде мынау логикалық сұрақ дегендер болады, ол есепке алынбайды және қазақ тілін тексеретін және сұрақтар ол да есепке алынбайды. Кезең-кезеңмен келеді. Кезең-кезең. Бірақ түбінде жаңағы қазақ тілін жаңағы қаншалықты меңгергендігі ол есепке қабылданады деген болжам бар. Сол кезде жаңағы мемлекеттік
қызметке өту үшін міндетті түрде мемлекеттік тілді білу керек деген талап қойылса, онда біраз адамдарға қиын болып қалады. Логикалық болса да тереңірек білуге талап қойылады ғой. Әлбетте, әлбетте. Енді сондықтан да үкімет тарапынан және мына кастест деген жүйе қазір жүріп жатыр. Мемлекеттік қызметшілердің кастест қабылданып жатыр. Одан да жаңағы әртүрлі деңгейде әркім өзінің білімін қазірден бастап бұл тегін түрде өткізіліп жатыр көп жерлерде кастест, және кез келген адам үшін барып тапсырып өзінің білімін тексеріп болмаса жетілдіріп алса ешқандай артықшылық жоқ. Арман мырза, бүгін бізге келіп арнайы сұрақтарымызға жан жақты кеңінен жауап берген үшін үлкен алғыс айтамыз. Алдағы уақытта сізге үлкен шығармашылық табыстар тілейміз. Рахмет. Біздің бағдарламамыз бүгін осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.